Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің сабағымыз тақырыбы C# бағдарламасының графикалық мүмкіндіктері. Бұл информатика пәніне 9-ші және 10-ші сынып оқушыларына арналған. Мен аты жөнім Мынбаева Майгүл Микаевна. Бұл сабақта сіздер оқисыздар. Графикс классының әдістері мен қасиеттерін ажырату. Графикалық примитивтерді бағдарламада пайдаланып суреттерді салу. Бұл сабақты үйренесіздер. Объектілі бағытталған бағдарламалауда графиканы пайдаланып түрлі суреттерді құру. Өткен сабақты еске түсірейік. Өткен сабақ бойынша сіздермен графикс классының бойынша өткен боладыңыз. Графикс классы бойынша сөзді карта құрыңдар. Қалай ойлайсыңдар, бұл классқа барлық сөздер тиісті ма? Және келесі сөздер берілген. Графикс, circle, line, ellipse, rectangle, triangle және pi. Енді жауапты тексеріп көрейік. Жауаптарынды тексерейік. Графикс классына жатады. Ellipse, rectangle, pi, line. Және осы ішіндегі артығы triangle мен circle. Осы екі, яғни сөз, бізде, яғни графикс классына жатпайды. Енді жаңында қыпқа көшетін болса, C-Sharp бағдарламасында графикалық примитивтерді қолдану. C-Sharp-та жалпы координаталық жүйе басы сол жақ жоғары жақтан басталады. Егер математикада сол жақты төменгі жағынан басталса, C-Sharp-та біраз айырмашылық бар. Жоғары жақта 0-0 нүктесінен бастаймыз. Бұл яғни терезе, Y window терезесі тен, height, яғни оның биіктігі алу Y картезиан. Бұны қалай түсінеміз? Бұның яғни ұзындығы width 0-ге тен. Яғни мынау нүктесі бізде width пен height. Мына нүктесі 0 және height-қа тен. Бұл бізде центр. Яғни осы біздің координаталық жүйенің центр болып есептелінеді. Графикалық примитивтерге не жатады? Line, яғни pt1, pointer1, pointer2. Екі нүктеден құралған. x1, мысалы y1. Және оны салғанда бізде кәдімгі сызық сияқты салынады. Lines, pointer list, яғни нүктелердің тізімі кетеді. Мысалы бізде түзу осына қисық салуға болады. Arc, rectangle, яғни мысалы. Ол бізде доға тәріздес шығатын примитив. Келесі көз, безер, pointer list. Бұл яғни бізде, яғни қисық сызықтарды, ерек сызық, емесе қисық безер сызықтары деп аталады. Келесі ellipse, rectangle. Яғни ellipse-ні шие, яғни бізде draw әдісі арқылы салуға болады, және fill әдісі, бұл яғни шембердің ішін бояйды. Егер де қарап отырсаңыздар, яғни 4 жаңағы түзу сызықтарға бізде fill әдісі пайдаланбайды. Өйткені ішіне біз бояй алмаймыз. Келесі rectangle, яғни бізде 4 бұрышты салады. 4 координатасы бар. Яғни x1, y1, x2, y2. Және оны draw әдісі арқылы салуға болады. Ол тек қана шекарасын бояйды. Немесе fill әдісі толық ішін бояйды. Полигон, pointer list, яғни бізге көп бұрышты салуға болады. Өзіміз белгілейміз, яғни қаншама нүкте керек екені соны бізге draw әдісі және fill әдісі арқылы ішін бояуға болады. Келесі image x, y, яғни суретті аламыз, суретті қоюға болады дайын. Және ең соңғысы string x, y, яғни графикалық примитив ретінде сөзді жазуға болады. Енді C-Sharp бағдарламасында кодты қалай жазамыз, соны мен сіздерге түсіндіріп өтейін. Яғни бірінші бізде ellipse салу үшін домалақ келесі кодты пайдалануға болады. G draw ellipse, яғни бізде салу әдісі, draw деген салу. Pens black, яғни қара қалам. 10, 10, 100, 100. Яғни бізде бұл нені білдіреді? Ellipse-тің радиусы,
Оның одан кейін ұзындығы мен биіктігін білдіреді. Радиус нүктесі онда 10, ұзындығы мен биіктігі 100-де 100. Келесі, draw pie, pens aqua, яғни бізге яғни кішкентай бір бөлікті салады. Пай тәріздес кішкентай бөлікті, ол көгілдір түспен. Бұның бастапқы нүктесі 10, 10. Одан кейін 100, 100, 0, 45, яғни 45 градуста бізде осындай үшбұрыш салып береді. Келесі, G, draw rectangle. Бұл бізге 4 бұрыш салады. Оның pens magenta, түсі, яғни кішкене көгілдір. 220, 10, бастапқы нүктесі 220, x, y 10-ға тен, 200, x1 200, y 50-ге тен. Келесі, G, fill ellipse, яғни бұл біздің шеңбердің ішін бояйды. Fill ellipse, brushes, нүкте, green, яғни draw әдісін салған кезде біз pen деген объектіні пайдаланамыз. Ал fill әдісі кезінде brushes деген объекті пайдаланамыз. Brushes green, 220, 10, 250. Сонда бізге осындай ellipse тәрізді шығады. Ал үшбұрышты біз triangle деген әдіс жоқ, сондықтан біз оны қарапайым triangle points ретінде, массив ретінде жариялаймыз. Мысалы, point, triangle points, яғни бұнда массивті біз атын жазамыз. Triangle points, new point 3, массивтің элементтер 3-ке тен. Triangle points 0, бірінші, яғни нүктесі 0 деп аламыз. 0-ші нүкте, new point 510, ол яғни координатасы, triangle points, new point 450, 110, және triangle points, new point 550, 110. Және осыны үшін барлығын бояу үшін, G, fill, polygon, brushes, dark, red, triangle points, яғни координатар арқылы бізге осындай боялған үшбұрыш шығады. Келесі. Pen, secret pen, тен. Secret pen бұл, яғни біз өзіміз жаңадан атау бердік. Бұл айнымалы. New pen, color red, яғни оның түсі қызыл, 5F оның қалындығын. Яғни қалын бізде түзі сызық шығады. Келесі, G, draw line, secret pen, немесе келесі былай жазуға болады. Draw line әдісі, secret pen. 50, 170, 450, 250 деп келесі координатты береміз. Тағы да біреу, G, fill, pi, алдындағыдай pi, яғни примитивін біз draw pi арқылы салса, ал осы жерде fill pi әдісі арқылы саламыз. Brush is blue, 10, 200, 100, 190, 45. Бұны кейін түсіндірем, қандай координатты білдіреді. Және G, draw ellipse, Pens black, 10, 200, 100, 100. Және проектіге дайын суретті қоюға болады. Ол үшін image, earnie image, тен, image from file, earnie.gif. Яғни gif анимация бізге суретін шығарып береді. G draw image, earnie image, 450, 250. Яғни оның ұзындығы мен биіктігін көрсетеді. Енді графикс классының әдістерін толық таныстырайын. Draw rectangle-ді салу үшін, 4 бұрышты салу үшін келесі координаттар қажет. Draw rectangle, pens black, яғни қара түсі. Бастапқы координат x пен y, осы жерден басталады, нүктесінен. Одан кейін width кетеді, яғни оның ұзындығы, және height деген оның биіктігі. Сонда мына нүктеден бастап ұзындықты салады, және биіктігі салады да, ары қарай өзі қосып береді. Келесі, draw ellipse әдісі, pens, blue, x, y, яғни w, h, яғни x, y нүктесінен бастайды да, тағы да, мына жерде width кетеді, пен height биіктігін шығады да, бізге ellipse салып береді. Line-ды салу үшін, Pens red мысалы, немесе мында black, pens black, x1, y1, x2, y2, яғни 4 координатты көрсетеміз. Draw arc, яғни доғаны салу үшін
бізге бірнеше координат қажет. Pants yellow, яғни сары түспен бізде. XY бастапқы нүктесі нешеге тен. Одан кейін радиус кетет, яғни бұл шеңбердің бір бөлігі болғандықтан оны радиусы қажет. Start angle, бастапқы бұрыш, end angle, және соңғы бұрыш. Anti-clockwise, сағат тілімен қарама-қарсы неше градус. Жасаймыз, сонда бізде осындай доға тәрізде сурет шығады. Draw pie, яғни бұл бізде сағаттың бір бөлігі, яғни бір сектор болып табылады. Pens black, қара түспен. X, Y, бастапқы нүктесі нешеге тен. Одан кейін width кетет, ұзындығы, және height, биіктігі. Start angle, және sweep angle. Бұл sweep angle деген X бастап, сағат тілінің бағытымен бірінші сектор сағатын бұрыш. Start angle, бұл яғни сағат тілінің бағытымен екінші сектор сағатын бұрышты білдіреді. Келесі, және ағдай өткен әдісі бойынша, draw әдісі бойынша болса, енді қазір сіздермен fill әдісін пайдаланамыз. Fill rectangle, brushes gray, x, y, яғни биіктігі мен ұзындығы, шын бояп береді. Fill ellipse, brushes blue, x, y, биіктігі мен ұзындығы. Жаңағы айтып кеткендей, егер бізде draw әдісі болса, онда біз pens деген объектіні аламыз. Fill әдісі бойынша болса, бұнда brushes деген әдісті аламыз. Келесі, сөзі-сөз сау үшін draw line, pens red, x1, y2, x2, яғни сюжеті біз үшін бой алмаймыз, сондықтан draw line деген әдісті пайдаланамыз. Тағы сол сияқты, draw arc-ты да ауыстырмаймыз, өйткені біз үшін бой алмаймыз. Fill pie, яғни бұл бір секторды бояу. Fill pie, brushes green, x, y, width, height, start angle, sweep angle деген, яғни біз осындай координаталарды пайдаланамыз. Келесі, формада қандай графикалық примитивтер пайдаланған? Қалай ойлайсыздар, бұл қандай примитив? Және екінші қызыл сызықпен салынған қандай примитив? Тексеру. Яғни бірінші ол бізде line. Осындай түзу сызықты салу үшін draw line, green pens, бастапқы нүктесі 0-0, picture box 1 нүкте, width салу 1, яғни оның енін, яғни ұзындығын көрсетеміз, picture box 1, height алу 1, және оның биіктігін көрсетеміз. Келесі, draw ellipse, екінші ол бізде ellipse суреті болды, red pen, қызыл түспен боялған, бастапқы координатасы 0 мен 0, және picture box width минус 1, яғни ол бізде picture box бойынша тура соның ұзындығын салады, және picture box 1, height минус 1, және picture box компоненті бойынша оның биіктігін салады. Практикалық жұмыс. Бағдарламаға text box компонентіне айнамаларды енгізіп, олардың фигураларын салу үшін пайдалану. Осында, яғни есепті фигуралардың көмегімен қалай саламыз. Үлгісі берілген. Яғни, видите данные. Бұл қандай компонентте болайсыздар? Бұл бізде label компоненті. Және оны мәндері берілген, мысалы 65, 70, 140, 100. Бұл қандай компонент? Бұл text box, 4 text box компонентін орнатамыз. Рисовать деген сөз қандай компонент? Ол бізде button компоненті. Және мынау ақ суретпен шыққан ол бізде picture box компоненті. Және біз яғни формамыздың атын өзгерттік. Рисование эллипсі. Сонда бізге 1, 2, 3, 4 негізгі компонент қажет. Осының кодын қарайтын болса, яғни public partial class form 1 деген яғни объектінің ішіне
Int MP new int 5 бір өлшімді массивті жариялаймыз. Яғни бізге эллипсіз алу керек болса, оны бір өлшімді массив жариялайып. Int index, index мәнін ауқымды жариялаймыз. Яғни public нүшіне бүтін сан типте жариялаймыз. Келесі public форум 1 initialize компонент. Оны тура солай қалдырамыз. Енді void форум 1 load. Форма 1 басып оны 2 рет жүктесек, ол біз базалық компоненттерін қасиеттерін бағдарлама арқылы жазамыз. Базалық компоненттерін қасиетін 2 әдіспен жариялауға болады. Бірінші дайын қасиет терезесі арқылы, және екінші бағдарламалық код арқылы. Біз сол екінші әдісті пайдаланамыз. This текст тен рисование эллипса. Бұл форманы атауы. Лейбл бір текстен введите данные. Лейбл бір сөзіне, яғни айнымаларды енгізу деген сөзді жазамыз. Және батын бір текстен рисовать. Батын бір компонентін атауын рисовать деген сөзбен жазамыз. Енді батын бір оқиғасына басқан кезде, клик оқиғасына басқан кезде келесі кодты теруіміз керек. Индекстен бір. Бастапқы индексіміз бізде бос, сондықтан оны бір айнымалы ретіне бірге жариялаймыз. NP1 бірінші, яғни компонент, яғни санымызды convert to int 32 textbox 1.text. Яғни конвертация бізге не үшін қажет? Бізде textbox компоненті тек қана жолдық типті қабылдайды. Сол үшін оған мәтіндік сандық типті жазу үшін convert to int 32, яғни жазылған санды бүтін санға аударамыз. Сол үшін бізге конвертация деген әдісті пайдаланамыз. Textbox 1.text, textbox 1 компонентіне жазамыз. Келесі mp2 convert to int 32, textbox 2.text. Бұл біз екінші компонент, textbox компонентіне санды енгіземіз. Келесі mp3 convert to int 32 textbox 3.text компонентіне келесі үшінші санды енгіземіз. Және төртінші mp4 convert to int 32 textbox 4.text деген және төртінші компонентке textbox компонентіне санды енгіземіз. Picturebox 1.refresh суретті, яғни бізде жаңалау. Егер алдында сурет бір фигураны салсақ, Refresh әдісі арқылы ол оны жаңалап тазарып береді. Енді суретті салу үшін Picturebox Paint деген оқиғасын пайдаланамыз. Paint оқиғасы, яғни ол сурет салу, суреттеу дегенді білдіреді. If index 10 1, егер де алдындағы индексіміз 1-ге тең болса, pen деген, перо деген айнымалын өзіміз сипаттап отырмыз. New pen, кала бляк, түсі қара. E graphics, draw ellipse, яғни бұнда салу әдісі draw ellipse fill емес, draw, я, сурет салу, яғни чекарасын қара түспен бойып береді. Pyro, pyro деген айнымалды, міне осы жерде пайдаланамыз, түсі қара. MP1, MP2, MP3, MP4. Draw ellipse әдісін пайдаланып, ellipse салу. Енді осыны компьютермен жұмыс істеп көрейік. Ол үшін C# бағдарламасын іске қосайық. Яғни бізде жаңадан C# бағдарламасы ашылды. Бұның формасының түсін өзгертейік. Яғни формасының түсін өзгерткенде back color қасиетін пайдаланамыз. Back color осына көгілдір түс алайық. Енді формаға келесі компоненттерді орнатамыз. Бұл компоненттерді қайдан аламыз? Яғни құрал саймандар тақтасынан toolbox деген компонент, немесе Ctrl V деген пенетақтаның келесі комбинацияны орындаймыз. Яғни бізге button компоненті қажет. Одан кейін label компоненті. Одан кейін бізге 4 текстбокс компоненті.
Бір, екі, үш, төрт. Текстбокс компонентін төмен жаққа апарған кезде, ол өзі бізге вертикал және горизонтал бойынша дүзу орнатып береді. Және сурет салу үшін пикче бокс компоненті қажет. Пикче бокс біраз көлемін өзгертейік. Бұл яғни универсалды бағдарлама, яғни универсалды мән енгізген кезде бізге соған сәйкес координата бойынша бізге тік төртбұрыш салып береді. Немесе эллипс салып береді. Так, барлық компоненттерді енгіздік. Енді form load компонентін екі рет басып, келесі бағдарламалық кодты жазып көрейік. Ол үшін, яғни бас жағына біз компонентті сипаттаймыз. Ин, пациал, класс, форм бір сөзіне деген. Ол үшін келесі массивті жариялаймыз. Инт, бос шақша, mp, яғни массивтің атауы 10, new, int, 5. Так, келесі енді форм бір load деген, яғни жүктеу, форманы жүктеу кезінде, оны келесі базалық компоненттерді бағдарламалық код арқылы қасиеттерін жазайық. Ол үшін this нүкте текст, яғни осы форманың мәтіні тен тырнақшада рисование эллипса, эллипсті салу деп жазайық. Эллипсті салу нүктелі түр. Келесі, лейбл 1 текстен, лейбл 1 компоненті, оның текст қасиеті тен, тырнақшада, введите данные, яғни мәліметтер енгізіңіз. Мәліметтерді енгізіңіз. Келесі, баттым бір текстен, баттым бір компонентіне, тырнақшада, сурет салу, яғни рисовать, сурет салу деген сөзді жазамыз. Енді осына жай қарапайым көрейік, яғни, формада бізде ешқандай өзгеріс жоқ, барлығы бұрынғы атпен тұр. Енді орындауға жіберген кезде бізде міне форманы жүктеген кезде бірден тақырып ауысты, эллипсті салу, лейбл компоненті арқылы мәліметтерді енгізіңіз және батырмасынан басқан кезде сурет салу деген сөз шығып тұр. Енді келесі координаталарды жазып көрейік. Ол үшін баттың бір компонентіне екі рет басу арқылы, немесе клик деген баттың бір оқиғасын ішінен, найзағайын суреті тұрған жерде, клик деген оқиғасына екі рет басып, келесі бағдарламалық кодты енгіземіз. Индекстен бір, яғни mp, тен, mp және бірінші массив тен, convert to int 32, convert to int 32, жақшан ішінде textbox 1 нүкте текст. Так,
Келесі. МП2. МП2-ші, яғни массивіміз біздің. Тен. Конверт. Т32. Яғни кітапханалар классынан қажетті айнымалыны бірден алуға болады. Текстбокс2. Нүкте текст. Келесі. МП3. Яғни үшінші. Конверт32. Текстбокс3. Нүкте текст. Және ең соңғысы MP3, MP4, яғни келесі айнымалы, 4-ші координат мәні, Convert32, Twint32, Textbox4, нүкте, текст қасетін аламыз. PictureBox1 Refresh. PictureBox компонентін үшін. PictureBox. PictureBox1 нүкте Refresh. Яғни бұл ондай әдісті пайдаланамыз. Жаңарту әдісі. Келесі. Енді PictureBox компонентін белгілеп, біз оның Paint деген оқиғасын таңдаймыз. PictureBox-ның үшін Paint оқиғасы. Яғни осының ішіне келесі бағдарламалы кодты жазайық. If шартты оператор, Index тен-тен-бір, яғни алдында айтып кеткенде, бізде C-шарт бағдарламасының ішіне шартты оператор, тендік 2 тен арқылы жазылады. Индекс 1-ге болса, онда pen pyro, pen орысша жазайық pyro, жаңадан өзіміз айнымалы енгіземіз. Тен new pen. Color black. Так, келесі. E-Graphics. E-Graphics. Нүкте. Draw ellipse. Яғни ellipse салу әдісі. Draw ellipse. Орша пиро деген айнымалыны осы жерде пайдаланамыз. Пиро. Үтір. MP1. Енді осы жерде координат мәні, яғни енгізілген мәнді осы жерде жазамыз. Үтір. MP2. Өтір. MP3 және MP4. Жақшаны жабамыз нүктелі өтір. Так, жақша бізде жабылды. Индекс айнымалысы белгісіз болғандықтан жоғары жақта пабликта осы жерде сипаттап кетейік. Int индекс. Так, енді бұдан кейін бізде тағы да бір жақша ашылу керек. Және ең сонда бір жақша жабылу керек. Қателер терезесі, қателер бізде жоқ. Қателер терезесінде 0 errors деп жазылып тұр. Енді осыны орындауға жіберейік. Яғни бізде формамыз ашылды. Тақырыбы эллипсті салу. Лейбл компонентте мәліметті енгізіңіз, және 4 компонент берілген суреттерді салу. Енді келесі
компоненттерді енгізіп көрейік. Яғни келесі айнымалыны 65, 140, 70 және 100. Сурет салу. Міне бізде Young Picture Box компонентіне осындай эллипсің суреті шықты. Енді біраз мәнін айналдырайық. 140, мында 70. Сурет салу. Міне осындай бізде сурет шықты. Эллипс. Универсал. Алдындағы Picture Box Refresh әдісі арқылы, яғни Picture Box ішіндегі суретті, яғни өшіріп, бізге осындай сурет салып берді. Picture Box компоненті көріну үшін оның біраз бәккалы қасиетін өзгертейік. Picture Box компонентін белгілеп, Background Image немесе бәккалы. Ақ түске боя қойық көрінетін үшін. Тағы да орындауға жіберейік. Сонда осы жерде бізге көрінеді. Мысалы, 70. Келесі 150. Келесі компонент 80. Және 100. Сурет салу. Бізге төмегі жақта осындай сурет шықты. Келесінше ауыстырайық. Мәндерін 150. Сонда бізге ортаңғы жақта қара түспен берілген эллипс салды. Бұл эллипсті енді draw эллипс емес, fill эллипс әдісі арқылы көрейік. Ол үшін батты бір компоненттен тағы да бір рет басып, яғни pen pyroid деген емес, енді біз осы жерде brush дегенді пайдаланайық. Өйткені сурет салу үшін бізде brush деген әдісті пайдаланамыз. Brush Pyro тен, New Brush. New Brush. Brushes. Так, мында өзгертіп көрейік. E Graphics Draw Ellipse емес, Fill Ellipse. Және мына жерде біз пайдаланамыз brushes, нүкте және оның түсін. Корал деген түсті алып көрейік. Да, қате жоқ, енді орындауға жіберейік. Так, келесі координаты еңіз көрейік. 65, 70, яғни 140, 100. Сурет салу. Міне корал, яғни түсіме бізге fill эллипс әдісін салып берді. Енді бізде, бұл бізде эллипс болатын. Енді осын эллипс емес, бұл ішіне тік төрт бұрышты салу үшін біз мына жерге draw немесе fill rectangle деген fill rectangle деген әдісті пайдаланған графикалық примитив. Және оған келесі бірдей кодты береміз. 65, 70, 150 және 100. Сурет салу. Сонда бізде эллипстің орнына енді 4 бұрыш пайда болды. Яғни осындай көптеген әдістерді бізге пайдалануға болады. Жаңа айтып кеткендей, осы жерде біз fill ellipse немесе draw rectangle дегенді пайдалануға болады. Draw rectangle. Және оның brush-сы емес, pens деген. Pens. Басқа түсі алып көрейік. Нүкте. Оның түсін. Gold, яғни алтын түсі алайық, яғни draw rectangle, pens, gold. Координат мәні енгізек кезге кем координат. Мысалы 70, 80, 140, 110. Сурет салу. Сонда міне жасы, яғни алтын түсті тәріздес бізге іші боялмаған төрт бұрыш салып берді. Ал төрт бұрышты, мысалы, ішін бояу керек болса, онда
fill rectangle деген әдісті қайтадан жазамыз. Және pencil-ның орнында brush деген сөзді пайдаланамыз. Brush is cold. Бұл бағдарламаның ең негізгі пайдасы, бұл яғни универсалды бағдарлама болып табылады. Бұндан кезген мәнді енгізуге болады. 140, мысалы 120. Сурет салу. Яғни алтын түстес, бізде осындай төрт бұрышты координатасы бар суретті салып берді. Ол яғни бізде бірде болу үшін, квадрат болу үшін, яғни соңғы екі ұзындығы мен биіктігі бірде болу керек. Координат мәнін 45 деп алсақ, ол бізде сол жаққа жылжиды. Және оның 50 деп алсақ, ол бізде үстіңгі жаққа қарай көтеріледі. Сонда осы мәнді өзгерту арқылы біз бірден суретті ары қарай жылжыта аламыз, немесе орнынан қозғалта аламыз. 80 десек, ол тура біздің осындай, яғни PictureBox компонентін суретімен бірдей болып тұр. Яғни 80-50 бастапқы координат нүктесі, және оның ұзындығы мен биіктігі бірдей 140-140. Тура сол сияқты fill rectangle емес, fill ellipse-ке, яғни fill ellipse. Ellipse емес, бізге яғни шеңбер салу керек болса, 80-50, мысалы 140-140. Екі соңғы биіктігі мен ұзындығы бірдей болу керек. Сонда бізге тура шеңбер салып береді. Міне осындай әдістерді, яғни C-Sharp бағдарламасында графикалық примитив арқылы жасауға болады. Бірнеше графикалық примитивтер бар. Оны жаңа алдында сабақта айтып кеткендей. Ол бізде fill ellipse, fill path, fill pie, fill polygon, rectangle, fill region деген бар. Осындай негізгі, яғни әдістерді пайдалануға болады. Енді сабағымызды ары қарай жалғастыратын болса, компьютермен жұмысты сіздермен орындадық. Енді ой толғау. Бұл сабақта сіздер оқыдыңыздар. Graphics классының әдістері, қасиеттерін ажырату. Яғни Graphics классының қандай әдістері бар? Draw және fill әдісі. Draw деген ол сурет салу, fill оның ішін бояу. Және оның қасиеттері қандай? Graphics классының қасиеттері. Яғни ол бізде pens және brushes арқылы жүзеге асады. Егер draw әдісін пайдалансаңыздар, онда оның pens деген объекті аласыздар. Brushes әдісін пайдалансаңыздар, онда ол fill деген әдісті аласыздар. Графикалық примитивтерді бағдарламада пайдаланып суреттерді салуды. Жаңағы сіздермен бірге жобада біз яғни fill ellipse, draw ellipse, fill rectangle, draw rectangle, яғни осы төрт примитивті әдісті пайдаланып, универсалды бағдарламада жасадық. Және қандай бізде бағдарламалық примитивтер бар, графикалық примитивтер? Arc, одан кейін line, ellipse, polygon, triangle. Triangle әдісі жоқ, бірақ оны біз линиялар арқылы салаламыз, түзу сызықтар арқылы. Одан кейін pie, одан кейін текст. Яғни string деген әдісті пайдаланып, онда мәтін жазуға болады. Бұл сабақты үйрендіңіздер. Объектілі бағытталған бағдарламалауда графиканы пайдаланып, түрлі суреттерді құру. Үйге тапсырма. Графикалық әдістерді арқылы келесі суреттерді салу. Яғни бұнда бізде берілген 2-4 бұрыш, шеңбер және line. Осыны сипаттайтын болса, 4 бұрыштың бізде сыртқы шекарасы қызылға тен. Бұл сендер оны draw rectangle және іші жасыл, яғни fill ellipse, brushes green деген әдісті пайдаланасыздар. Екінші суретте оның шекарасы қызыл, яғни draw rectangle және оның іші штрихталған бояу, оны яғни қосымша сіздер оны өздеріңіз тауып жасау керексіздер.
Және түзі сызық. Бұл бізде draw line. Және оның түсі color pens нүкте blue. Немесе violet. Фиолетовый түсті пайдаланамыз. Және ең соңында draw ellipse. Яғни ellipse-ті салу pens бляк. Және ішін бояу. Brushes нүкте аква. Мысалы аква түсті шемберді бояймыз. Және команданың атын, яғни біздің батырмамыздың атын команд 1 деп ауыстырамыз. Және сабақты қорытындау рефлексия. Осындай, яғни рефлексияның сұрақтарына жауап берулеріңізді өтінемін. Не білдім, не үйрендім, мен қиналдым. Бүгінгі сабақты не білдіңіздер, не жаңадан үйрендіңіздер, және қандай қиыншылық болды, яғни бағдарламалық практиканы орындау кезде. Осыны толтырып, мен электрондық адресіме жіберіңізді өтінемін. Манбаева М. Собачка СН Несиду КЗ. Қолданылған әдебиеттер және ақпараттар көзі Эндрю Стилмен, яғни Дженнифер Грин изучает C-Sharp деген оқулық, оның ішінде өте көп пайдалы ақпараттар бар. Visual C-Sharp Step by Step Microsoft Press, яғни ағылшын тіліндегі оқулық. Барлық бүгінгі яғни сайты Moodle Несиду КЗ сайтынан ала аласыздар. Және 4-ші Виктор Зибров Visual C-Sharp 2010 на премьерах. Бұл кітап өте қызықты, яғни практикалық тапсырмамен бірге сұрақтарда бар. Осын ішінен бағдарламалық кодты көруге болады. Бұл жаңадан шыққан кітап 2011 жылы. Осындай әдебиеттер мен ақпараттар көзін пайдаланып, өздеріңізге жобаларыңызға қосымша ақпарат пайдалануға болады. Сабаққа көңіл бөлген тыңдағандарыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.